екі жылы елімізде пәтер иелері кооперативі жұмысын тоқтатады оның орнына меншік иелері бірлестігі мен жай серіктестіктен мүлік иелері бірлестігі құрылады ол бір үй бір бірлестік бір есепшот қағидаты бойынша жұмыс істейтін болады басқарудың бұл түрі көп қабатты үйлердегі пәтер иелерімен құрылады бұл тұрғындар қаражатының ашық жұмсалуын қамтамасыз ету мен, тұрғындарға басқару тәсілдерін таңдау құқығын беру үшін жасалады тут что удобно здесь будет счета открыты мұнда жинақ және ағымдағы есепшоттар ашық болғандықтан ыңғайлы тұрғын яғни пәтер иесі жағдайды бақылай алады яғни егер мен мысалы коммуналдық қызметтер үшін ақы төлесем қандай материалдар сатып алынғандығы туралы түбіртекті ала аламын өйткені үйде де жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет Қобырларды ауыстыру керек ал мұның бары тұрғындардың ақшаларының қайда жұмсалатыны шығындардың қайда кететінін білу мақсатында ашықтық үшін жасалады бүгінгі таңда семейдегі әділет органында төрт мүлік иелері бірлестігі мен жиырма серіктестік тіркелген егер мүлік иелері бірлестігі көп қабатты үйлердің тұрғындарын тіркейтін заңды тұлға болса жай серіктестікті негізінен бесінші қабатқа дейінгі тұрғын үйлер мен жекешелендірілген жатақханалардың тұрғындары құрады басқару формасын тіркеу үшін құжаттар пакетін жинау қажет которые должны предоставить они через центр обслуживания населения олар жалпы жиналыс хаттамасының негізінде халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы яғни көп пәтерлі тұрғын үйлер пәтерлері мен тұрғын емес үй жайлардың меншік иелерінің үште екі дауысынан артық әділет органдарына тіркеуге құжаттарды ұсынуы тиіс ол үшін қазақстан республикасы министрлігі белгілеген өтініш жалпы жиналыстың хаттамасы оған пәтер елерін тіркеу парағы сондай дауыс беру парағы қоса беріледі сондай құжаттар пакетінде мемлекеттік және орыс тілдерінде екі данадан үлгілік шарт бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде яғни 2917 теңге мөлшерінде мемлекеттік баж төленгені туралы түбіртек болуы керек бұған қоса пәтер иелері арасынан мүлік иелері бірлестігінің төрағасын таңдау қажет төлеген күлдиковты үй тұрғындары төраға етіп сайлаған қазірде ол қажетті құжаттарды рәсімдеуде самое главное ең қиыны барлық тұрғындарды бір уақытта бір жерге жинау бұл енді ауырлау үйдің барлық тұрғындары қажет болғандықтан бұл шамамен жетпіс адам ал оның бәрін жинау іс жүзінде мүмкін емес бірақ ережелерге сәйкес көпшілік дауыспен яғни 50% және оданда артық болғандықтан бұл бізге оң нәтиже берді және жиналысқа келген тұрғындардың көпшілігі өз келісімін берді алдағы уақытта мүлік иелері бірлестігінің төрағасы үйге және оның желілік жүйелеріне қызмет көрсететін компаниялармен келісім жасасуы керек сондай ақ ол үйге ағымдағы және жинақ шоттарын ашады бұған қоса коммуналдық қызметтерді жеткізушілермен шарт жасасады эльмира жүсімбекқызы бақытгүл қазе сұлтанбек оралбеков семей телеарнасы